Ассалаумағалейкум достар, сендермен бірге мен Диас, және де менің қасымда Аяна және де Ильяс. Я достар, бүгін біз үшеуміз Майнкрафтта выживать ететін боламыз. Ал ендеше давайте. Ағаштасында. Кеттік. Бүгін біз бірінші бөлім түсіріп жатырмық. Егер видео ұнаса лайк басып, арнаға тіркеліп отырыңдар. Кеттік. Ана жақта ғой ағаштар. Қандай? Менің қасымда ағаш бар. Соны сындыра берсін. Мен бірінші өзім шахта қазу керек еді көзде. Қазір мен ағаш сындыра беремін. Ал егер оған дейін күте тұрмыз. Короче, шахта қазып жатырмын мен. Аяна. А? Шахта бергеш. Сенде қанша жүн бар? Менде бір. Мынаны қойшы, неге маған керек мынау? Қай? Сол қолымдағы. Мә. Все, рахмет. Киіп алсақ, все, қара. Не үшін бердің оны Мынаны маған? шешіп қоясың. Ол мені тұра берсін, достар, оған дейін мен шахта қаза беремін. Давайте шахта қазамыз. Ильяс, Ау, сен қаяқтасың? Мал өлтіріп жүрмін. Ой. Мынандайлар өлтіріп жүрмін жаным. Сенде қанша қойдың жүн бар? Менде ма 3? Мә, бір кровать жасап алсай өзіңе. А, жоқ, 4. Берші маған бір жүн жүн берші, болмай. Мен шахта қазып жатырмын сразу. Ол жақта қой жүр ғой бір. Менде 9 ет бар. Е, маған әзірге керек емес, мен әзірге қарным 10 ашып ет бар. Сұр, сұр. На. Менде Айна, менің қойым алған емес. Қаяқтасың сен? Менің басымда қарашы, менің басымда. Ай, басымда қарасай, сен басына киіп алшы, сосын мені қара. Мен Короче, достар, енді видеоны тіркеліп айта берсең, е. Менде үш жүн. Ильяс, қаяқтасың? Мә, мен Ё-моё, киркам сынды. Шақты кішкене болса қазып қойдым, келесі бөлімде жалғастырамыз. Е, кеттік, үй салып тастайық та бір өзімізге үлкен. Мен ағаш сындырып жүрмін. Ә, маған ағаш беріңдер, мен үй саламын. Менде отыз Ойбай. алты ағаш. Ема, судың астына түсіп кеттім, келіңдерші біреулерің. Қараңғы. Бар бер. Қазір барам. Давай, Не давай, істеп давай. жатсың, не? Не, ой? Алияға айтамын да. Қаттан алып жатырмын да. Кеттік ал. Шахтадан кішкене болса қазып, мен кирка жетем дегенше. Қаяқтасыңдар? Мына жақта үй сала жақпыз. Мә, мен шахтадан шығам дегенше бір сағат. Мә. Кішкене болса қазып қойдым, келесі бөлімде жалғастырып сол алмас табамыз. Менде алпыс төрт ағаш бар. Берші маған, берші. Мә. Қандай? Бәрі ақ па, әлде андай өзіміздің бе? Өзіміздің. Мына қоңыр ағаш па? Иә. Әке, берші маған. Мына қайтып лақтырады? Мына жерге, мына жерге салып тастау керек еді. Короче, келесіне мынаны басады ғой, басып тұра бересің. Болды, лақтырып. Диас, саған 2 жүн керек па? Иә. Менде 2 жүн бар. Менде үш жүн. Бердің ба? Давай, давай, берші. Менде үш жүн болды сразу уже. Маған тағы да енді бір қой керек, сонымен болды. Мен қой тауып берейін бе саған? Иә, Және бір қой мына жақта тауып бір берші. қой тауып аламын. Бір ақ қой тауып берші. Ау, басқа қой екен, ау. Достар, егер осы менің ең бірінші нем, видеом, сондықтан арнаға тіркеліп отырыңыздар. Ең бірінші видео емес, алдында Free Fire-да көп видео салған болатын, алдында комментарийлерге рахмет. Көп комментарийлер. Сондай сөздер жазған болатын. Ағаш берші. Оны Ильяс не алады? Ильяс берші, ағаш бар ма? Ильяс, Ағаш па? иә, екі қойдың жүнін берші сосын. Мен құстар қоямын. Мен бір жер тауып алғанмын. Е, Аяна адасып кетпеші бізден. Төрт. Мына бір су бар екен да, сол қой. Менде 5 қойдың жүні бар да. Иә. Сундук жасау керек. Сундук жасау мен жерге қоя салсай, қолыммен сындырып аламын ғой. Қоя салсай. Қойдым. Ә, сындырып аламын. Өлемін мен. Қойдым. Все, сындырдым. Ойбай, ойбай, шық. Сен менде жүн. Маған бір ақ қойдың жүні керек болып тұр ғой, а. Мен өзіме аяқ киім жасап алдым. Мә, аяқ киім. Әзірге кішкентай үй сала тұрайық. Сосын үлкен қыла саламыз. Ертең. Мына ұн қалай кетті деп пе? Бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп. Мен мына жақта бір сиыр жүрген, сол қаяққа кетті. А, сиыр жоғалып болған сол. Е, отырыңдаршы тыныш. Е. Все. Е, маған ағаш әкеліп беріңдерші. Ну, менде ағаш бітіп жатыр, 36 ағаш қалды. Мына мен сиыр іздеп жүрмін. Диас, мен, Диас, Не? мен саған бір жүн таптым қой. Давай, берші, әкел. Кәне, ана. Сол мен таптым болды. Короче, менде үш жүн болды, енді бәрімізде үш үш жүннен бар. Қазір кровать жасаймыз. Жоқ, менде төрт жүн бар. Менде ғана үш әлі. Менде де үш бар. Мен ағаш сындырып жүрмін. Маған мыналар әкеліп бер. Уровеньдерің қанша? Менде уровень вообще жоқ. Менде көп, қара. Менде екі уровень. Мә, менде аш. Мен уровень көрінбейді ше, бірақ көп уровень. Келесі мен шахтаға барсам, примерно уголь сындырсам, көп уровень болу керек. Міне, қазір уровень сложность қаншада тұр? А, жоқ. Дұрыс. Менде Мына он жақта үш алты қой ағаш. жүр екен, үш қойды өлтіріп алдым. Мә, Диас, 16 ағаш көрдің бе? Давай-ка видеоны аяқтаймыз, үй салып бітейік бізде. Мә, 16 ағаш. Память жетпей или өзі аяқталып қалуы мүмкін. Память жетемін дегенше түсіремін мен. Ағаш Примерно өзінен бір 10 минут па, 6-дан 33 минут түсірдім. 6 минут 33, 35 секунд. Все, үстін жасаудың қажеті жоқ. Тез кровать жасап алыңдар келіңдер өздеріңе. Қазір. Кеш болып жатыр, кровать жасаңдаршы. Аха, түн Енді болды. Есік қоя салайық. Түн болса да. Есік. Все. Біздің осындай Мен үйіміз бар енді. сиырдың еті менде Мен 11. Диастың қасында жатамын. Мхм. Аяна, М? е, Ильяс, сен де анау мына сиырдың етін мына печкаға пісірсей. Менде кирка бар Менде қазір. свет бар, свет. Менде Беріңдерші. жоқ. Давай, кеттік, жатыңдар. Мен ұйықтадым. Мен де, мен де. О, Кеттік, қаш, видеоны қаш, аяқтаймыз, кеттік, видеоны аяқтаймыз. Келіңдер, келіңдер, келіңдер. Третий лицаға қоямыз. Келіңдер. Ә, достар, давайте енді осымен видео аяқталды. Бірінші бөлім, екінші бөлім жақында шығады. Екінші бөлімде біз шахтаға баратын боламыз. Давайте, короче. Видеоны лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар.